армысыздар, ардақты көрермен. Бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Бүгін біз баланың ойлау қабілетін арттыратын ойыншық жасап үйренеміз. Арнайы Павлодардан бағдарламаға келген 73 жастағы көрермен әжемен бірге құрақ құраймыз және ерекше әшекей бұйымдар жасаймыз. Арна, қосылы болсын. Құрақ құрау, қалдық қалдырмау. Ертеде қазақ даласында қымбат маталар тапшы болғандықтан, кейін кешек тігушілер қалған маталардың қиындыларын бір кәдеге жаратуға тырысып, олардан әр түрлі бұйымдар жасаған. Сөйтіп, құрақ құрау өнері неге келген? Бұл туралы бізге толығырақ 73 жастағы көрерменіміз Павлодардан арнайы келген әженің өзі айтып берсін. Мен көрген кезде бағдарламаның басында сондай қуанып бір таң қалған. Өйткені әжеміз өткенде Павлодар қаласынан хабарласып, облысынан бағдарламаға келейін, осы өзімнің қол өнер шеберімді көрсетейін деп ұсыныс тастаған болатын. Енді сол әже бізге қонаққа келіп отыр. Қазір өздеріңізге таныс боласыздар. Қарсы алайық, Күлтай Айғожинова ханым келіп отыр екен. Күлтай ханым, келіңіз апай. Тамаша, қолыңызды берсеңіз болады апай. Бісміллә. Рахмет. Күлтай ханым, қош келдіңіз эфирге. Рахмет. Павлодар облысы Ертіс районы. Районнан, жаңағыдай ауданнан келіп отырсыз. Күлтай ханым, өткенде осы бір апта бұрын ау дей ме, Күлтай ханым? Қателес, бір екі апта болды. Бағдарламаға телефон шалып, біздің тұрақты көрерменіміз екенін айтып, және де осындай қол өнер шеберлермен айналсам деген болатын. Сол кезде бір телефон арқылы, апай, жолыңыз түсе Астанаға келіңіз, немереңізге, шөберелеріңізге, балаларыңызға келіңіз, біздің бағдарламамызға келіп қонақ болып кетіңіз деген ой тастағанбыз. Апай міне жолы болып, дүйсенбі күні Астанаға келіп алыпты. Бүгін міне сәрсенбінің сәтті күнінде біздің тікелей эфирге қатысып отыр. Сізді көргеніме қуаныштымын, Күлтай ханым. Мен де қуаныштымын, өте қуаныштымын. Арманым жоқ десе болар. Тамаша апай, біз сіз сияқты апаларды біздің аналарымыз, жеңгелеріміздің барлығынан қолынан іс келеді ғой. Өздері осылай мүмкіндігі болып келіп тұрса, арнайы бағдарламаға келсе, біз қуана-қуана қарсы аламыз. Мен сондай қуаныштымын апа. Сондай әдем болып тұрсыз. Жұмыстарыңыз да сондай керемет. Әр апа, әр аналарымыз осындай дүниелерді әппәдек қылып жасаса, шіркін, біз үйренеміз ғой. Нұр үстіне нұр болады. Жастар үйренсін деп істеп атырмын осы жұмысты. Немерелеріңіз бар, иә? Немере, шөбере бар. Машалла. Иә, 54 жыл өмір сүрген шалым бар үйде. Ай, қандай тамаша. Махаббатыңыз жаныңызда. Иә, жанымда. Апа, сіздің жолыңызды берсінші. Әмин, жолыңды берсін. Барлығымызға сіздің жолыңызды берсін. Жастарға. Иә, рахмет. Енді сын айтқанда бір қуаныштан толқиды дейді ғой. Мен өзім де толқып тұрмын, өйткені бұндай сәттер көп бола бермейді. Бүгін енді апаның да айтқан сөзін, ісін барлығын бірге тамашалайық. 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз. Сұрақтарыңыз болса, Күлтай ханымға қойыңыздар. Күтеміз сізді. Жақсы, Күлтай ханым, бүгін жасайтын жұмыстарыңыз сіздің, барлық істеген жұмыстарым менің. Мынау енді мен бұлай бөлік-бөлік әкелелмедім, осылай істеп атқан жұмысымда келдім. Міне, бұлай мен ойуға түсіремін, ойуды бәрі қолымен осылай. Сонан кейін бір мына әқті жасылмен, жасылды мұнараға келтіріп, бір нәрсе мұнда қалмайды, аққот қалмайды мұнда. Сонда есеппен. Қандай маталардан жасайсыз көбінесе? Мұнау әгі ойлы шыны деймі, қазір енді қазірғы кейгіз деген сөз қой бұл. Кейгіз? Иә. Жұмсақ кейгіздерден? Жұмсақ кейгіз. Содан кейін мынаны бәрін бұлай тігем мынаны. Көрсетейін бі? Иә, қой, сіз көрсетсеңіз тамаша болады. Иә, көрсетейін. Көзілдіріп кейіп, ине сабақтайсыз ба? Ойбай, көзілдірігім анда қатты, қуанғаннан анда сөмкөме қалдырып кеттім. Қазір сіздің көзілдіріңізді қыздар алып келеді. Айман, айман. Иә,
сіз уайымдамаңыз, мен сізге көмектесейін апай. Жоқ, жоқ, көмектеспей ақ қойып, пока көріп атырмын. Көріп тұрсыз. Тамаша, мынандай шалып тігу. Шалып тігу. Бұл сонда мынандай екеуі екі жақтан түскенде ортасын жөрмеп алам. Жасыл мен ақты. Жөрмейім. Жөрмейсің. Қосам. Иә. Сонан кейін сол мынаны тігем. Мынаны машинамен тіктім енді мынаны былай. Мынаның барлығын өзіңіз қолыңызбен? Қолмен, мына инемен. Осы инемде қисайып қаптым. Болмады ғой. Хабарласқан мына жерде бір көрерменіміз бар екен, тыңдап көрейік. Көрсін. Иә, алло, қайырлы күн. Тікелей эфирде сіз тыңдап тұрмыз сізді. Алло, саламатсыздар ма? Иә, саламатсыз ба? Бірге таңдаймыз бағдарламасы тыңдап тұр. Теледидардың дауысын сәл бассаңыз. Жақсы естілуші еді. Көзілдіріңіз келді. Қатып басайын ба? Иә, сәл дауысын басып қойыңыз, сол кезде жақсы естіледі. Сізге де, бізге де. Жаңғырық болмайды, иә? Жақсы. Тыңдап тұрмыз. Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Есіміңіз? Алматы облысынан хабарласып тұрмын. Есіміңіз? Есімім Айгүл болады. Айгүл? Иә, Айгүл, тыңдап тұрмыз. Күлтай ханымды жұмысын көріп отырсыз ба? Иә, өте керемет екен жұмысы. Осындай. Иә. Осындай апаларымыз көп болсын деп тілеймін. Өте-өте қолынан керемет-керемет нәрселер келеді екен. Сіздердің бағдарламаларыңыз бар екеніне қуаныштымын. Өсе беріңіздер. Сіз сияқты тележүргізушілер көп болсын. Осындай апаларымыз көп болсын деп тілеймін. Әумин, айтқаныңыз келсін. Біздің апа сізге көріп отырған Алматы қаласында көрерменіміз тілегін айтып жатыр. Енді барлық Павлодар жаңадай облысы Ертіс ауданынан көріп отырған сіздің туған туысқан бауырларыңыз, немере шеберлеріңізге де сәлем жолдап қойсаңыз болады. Өйткені бұндай сәт күнделікті бола бермейді. Иә, менің еліме, районның недерін басшыларына, әуелі осыған жеткізіп тұрған біздің елбасымызға рахметімді айтам. Ой, жаным апа. Иә. Тәуелсіздігіміз қолымызға тиіп, өз қолымыз өз аузымызға жеткеніне, осындай қалға келгенімізге, бізді кім мұндай қылға, мендей кемпірлер толып атыр ғой міне. Астананың төрінде мен сөйлеп тұрым, менің арманым жоқ. Балапандарым аман болсын. Иә, немере шөберелерім бар. Иә, сонан кейін әгі 54 жыл бірге өмір сүрген отағасы бар. Бәріміз де аман болайық, балалар жан-жақта жақсылық болсын. Әумин, әумин. Ауданның басшыларына рахметімді айтам, мәдениет қайраткерлеріне мәдениетімді айтам, менің осындай өнерімді бағалап отырғанына. Өзі мені қопаштап, қолдап, осындай жерге жіберіп отырған аудан басшыларына рахметімді айтам. Көп рахмет, апау. Алғысымыз шексіз. Тағы да бір хабарласқан көрермен бар екен. Ал қалдырып көрейік. Алло, қайырлы күн. Тыңдап тұрмыз сізді. Сәлематсыз ба? Бірге таңдаймыз бағдарламасында. Қап, иә, байланыс нөмірі үзіліп кеткен екен. Сұрағына да екен, апау. Осы ойы өрнектіге қызығып жатыр екен. Қазір қалай үйреніп алсам деген сұрақтар туындап жатыр. Қалай үйреніп, бәрінен бұрын міне үйреніп алса жастар. Осыны жастар үйренсін деп істеп атырым. Иә. Енді осы барлығынан мына шалып тігу. Шалып тігу, міне көрсетейікші. Иә, көрсетші солай. Міне, шалып тігу дейді. Шалып тігу. Бұны мына плюштен тігу өте қиын. Әй, мына тауарлар енді кішкене ұстамды. Тігу тәсілі міне апай көрсетіп жатыр, қараңыз. Тігу тәсілі міне көрсетіп жатыр, мынаны жақындап көрсетсе мінекей. Иә. Былай. Мұның екі жағынан алғанда, мынау сілкісең де, не қысаң да қозғалмайды ешқайда. Жусаң да осылай тұрады. Осы нені бәрін сатып аламын Алматыдан. Алматыда қызым тұрады. Иә. Сонан аламын барып. Міне екі жақтан қараңыз. Екі жағынан, мынаның екі жағынан келіп, осылай қып тігем. Міне апай өзі көз көрсетіп тігіп жатыр, Күлтай ханым. Міне осылай тігем. Ұзартып алайық.
жіпті. Аха. Міне қараңыз. Тіге берейін бе? Иә, тіге беріңіз апай. Сізді қазір көріп отыр, көрермендеріміз үйреніп алсын. Біздің келіндер, жас келіндер, біздегі әйелдер, жеңгелеріміз үйреніп алсын. Біздің Күлтай ханымның көрсін, көрсін. Міне. Осылай тігіспен осылай екі жағынан алып, міне, екі жағынан алып сонда осылай болып шығады. Сонда апай, Күлтай ханым, мына жақтан бір алдыңыз, сосын мына мен мына қазір алдым. Иә. Енді былай мына жағынан алдым. А, тамаша. Міне, сонда әдемі де болады. Бісміллә. Ал енді тіге қоймын. Мына жақтан іліп алдым. Былай, былай ұста. Мына жақтан ұстаймын да. Мына жақтан абайлаңыз қолыңызды. Жоқ, жоқ. Міне, дұрыс алдым мен. Дұрыс алдың. Иә, дұрыс алдың. Ал. Бісміллә. Кейін татырғым міне. Мына жақтан шығарамыз. Мына алу керек. А, міне ортасына. Келесіде тағы да ортасына. Келесіде міне тағы. Мына жерден алу керек шеттен. Мхм. Сосын былай тігу керек. Оны тағы да ортасына. Осылай міне. Сонда бір бидай сияқты екі жақта тұрған. Иә, міне, міне, көр. Иә. Бұның барлығын сосын мына матаны қойғаннан кейін үстіне мына жағдай трафарет дейді ғой. Мынаны бір ою өрнекті сіз бастырған ою өрнекті қиып аласыз да, сол матаны Иә. Қойып қоясыз, иә? Иә, қойып қоям. Мынау жасылдан оям, ақтан оям. Сосын екеуін жөрмейім келтіріп. Бұны да бірдей қылмасаң келмейді. Иә. Бірдей қылу керек, сонда бұда да бірдей болады. Міне. Қараңыз. Апаның бірнеше жасаған жұмыстарында байқауға болады. Мына жерде көріп отырсыздар. Мынау мінекей бір екі нәрседен жасалынған екеуіне. Міне, қараңыздаршы қандай әдемі. Осындай Күлтай ханымға әлеуметтік желі деген қазір апай сол арқылы тапсырыс беруге болады ғой. Тапсырыс бергенде мен тікпеймін құлым, қазір көз жаман. А, түсінемін. Бұрын тіккендерім, енді тікпеймін. Тек үйретіп ал. Істеген енді тікпе деді. Тек тікелей эфирде үйретіп жатырсыз. Үйретіп жатқаным ғой. Жақсы, көп рахмет Күлтай ханым. Аман болыңыз. Сосын менің мына Нұрбегүл күнім. Мынаны көрсетейікші елге. А, тамаша. Түскегі сияқты міне. Міне, Күлтай ханымның жасаған жұмысы. Қандай тамаша. Қыздар, тігуді сіздер үйреніп алдыңыздар, үйреніп алдыңыздар. Енді осы тігісті қолданып, жасап, асықпай үйде өздеріңіз де осындай көрпе, жастықтарды тігіп алсаңыздар болады. Күлтай апай, көп рахмет. Ауылдағыларға сәлем айта барыңыз. Балашағаңызға, отбасыңызға, немере шөбелеріңізге тек жақсылық тілеймін. Аман жүріңіз. Отағасымен 100 жасаңыз, 1000 жасаңыз. Алжып кетеміз. Ей, жаным сол апай, сізге тек қана жақсылық тілеймін. Аман жүріңіз. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Сәлден соң ескі көлікке жаңаша өң береміз. Арна қосулы болсын. Бізде аздаған жарнама. Әмин. Е, ұлттық арна көрермендері, бұл еліміздегі әрі қызықты, әрі пайдасы көп, пайдалы ақпарат беретін бағдарлама «Бірге таңдаймыз». Біз сіздермен дүйсенбіден жұмаға дейін күнделікті тікелей эфирдеміз. Бүгін күн сәрсенбі, сәрсенбі барша біздің көрермендерімізге сәттілікке толы болғай дегім келеді. Е, бағдарлама жалғастырайық. Қыздарды мазалайтын басты сұрақтардың бірі, сіздер білесіздер, не киемін? Бір қызығы, киім көп болған сайын бұл сұрақ жиірек туындай бастайды. Мәселені шешу үшін киім сөресін жинастырып, артық келмейтін қажет емес киім кешекті шығарып тастаңыз. Және оны лақтыруға асықпаймыз, ескі киімдерді де кәдеге жаратуға әбден болады. Қалай дейсіз ғой? Дәл қазір 15 минуттың ішінде біздің қонағымыз ескі көйлекке жаңаша өң берем деп келіп отыр екен. Нағыз қолөнер шебері, өзі сұлу, ана, сондай пысық, сүйікті жар, дизайнер Ақмарал Нұрланбекова келіп отыр екен. Ақмарал, келе қойыңыз. Ақ десе де әппақ өзі сондай. Қайырлы күн. Қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы, керемет. Көргеніме қуаныштымын, Ақмарал. Мен де. Көктемде? Иә, көп болды, болмағалы. Құлпырып тұрсыз. Рахмет.
қаншалықты жұмыстарыңызды байқаймын. Жақында Ақмарал 8-ші наурызда, қателеспесем, осы ең мықты супер жағдай келін, ең мықты пысық келін деген жағдай гран-приді жеңіп алған болатын. Ол жерде сіздің оқыған өлеңіңізді, сіздің жасаған жұмысыңызды, сонда өзіңіздің мінезіңізбен, пысықтығыңызбен барлық көрерменнің жүрегін жаулап алғансыз. Сондықтан сізге ақшалай да, грамоталық, жақсы сөздер, сыйлықтар, яғни гран-приді жеңіп алдыңыз. Мен құттықтаймын. Рахмет, көп рахмет. Осындай жеңісті күндеріңіз көп бола берсін. Ақмарал, енді мен аяғында айту мүмкін емес болмай қалады, өйткені уақыт тығыз болып кетеді. Сондықтан басында құттықтап жатқаным. Ақмарал, енді біз бүгін ескі киімдерге. Біз бүгін ескі киімнен әдемі көйлек жасаймыз. Бұрынғы ескі көйлектерді лақтырмаңыздар. Осындай жай тұрған көйлектер, ұнамайтын көйлектер болса, тек қана көйлек қана емес, ол шалбар, кофта, футболка, әртүрлі жаздық сарафан бола алады. Соны декорлаймыз бүгін. Бір жағын көрсетейін. Осындай гипюр алып келдім. Қымбат емес. 1 метрі не болса да 600 теңге тұрады. Осындай қазір гиперлап декорлағаннан кейін көйлегіміз әп-әдемі болып шығады. Ақмаралға қарап отырып таңғалам. Екі бірдей баласы, ата-енесі, жолдасының жағдайы, күнделікті тамақ пісіруі, онымен қоса қолөнер шебері, олардың барлығының доставкамен жіберуі, әдемі әшекейлерді жабыстыруы, барлығына қалай қолыңыз тиеді, қалай үлгересіз? Және қосымша бір диеталар ұстап жүреді, бір дүниелермен айналысып жүреді өзі. Сондай пысық шын мәнісінде таңдалам. Шынымен де мен өзім жалғыз ғана болсам, үлгермеуші едім. Оның бәріне маған енем көмектеседі, мамам. Балаларға қарайды, таңертең садикке ұлымды апарады, кешке өзі алып кетеді, алып келеді. Сондықтан бәріне де үлгеремін. Олсыз болмайды, дейсіз ғой. Иә, әрине. Міне. Осылай істейміз қазір. Оны бірінші ыстық желіммен жабыстырамыз, одан кейін оны тігеміз. Үйде тігін машина болса, машинамен тігіп шығуға болады. Болмаса, қолмен де тігіп шығуға болады. Өзіңіз осындай бір ескі көйлектерді қиып, гипюрларды жабыстырып, иә, осы көйлекті мен былтыр өзім тіккен болатынмын. Әртүрлі әшекеймен кие салғанға. Оңай. Ақмаралдың бізде енді жаңа Күлтай ханымыздың айтып отыр ғой, құрақ көрпелер тапсырыс берсеңіздер де, Күлтай ханым қазір тікпейді, тапсырыс алмайды, ал бізде Ақмарал тапсырыс қабылдайды. Өйткені Инстаграм парақшасын өздеріңіз біздің арнайы парақшамыздан көріп тауып алуға мүмкіндік бар. Барлық жұмыстарын сол жерден көре аласыздар. Бірнеше сырға, сақина, әдемі аяқ киімдер, қазіргі осындай көйлектер, және де сіз аяққа бір киетін ботинкалар дейді ғой, қазіргі балеткаларға да моншақтар жасап жүрсіз бе әлде? Жасаймыз, былтыр жасағанымыз. Әр мезгіл келген соң макасы алып келсе бір түсті. Өзім де жасаймын, алып келеді де, өзімнің жаңадан жасаймын. Сын тоғымыз өрес. Көйлегіңіз, яғни көйлегіңізбен бірдей жаңағы балетканы бірдей қылып тіккіңіз келсе, тастарында жаңағыдай жақсы қылып жабыстырып береді. Оны келесі бағдарламаға келген кезде соны жасауға болады. Иә. Біздің арнайы көрермендеріміз көрсетті. Осылай бұны жабыстырамыз біріншіден. Ыңғайлы ма? Әлі мені жабыстырып тұрайын ба? Беріңіз. Сіз мынаны ұстаңыз. Пистолетпен. Бісміллә. Міне қазір қарапайым көйлекке. Байқап отырғандар, шілтері матасы гипюр дейді ғой. Бісміллә. Соны қазір екі шетінен, және де мойын жағын. Біз сәндеп жатқан жайымыз бар. Егер сіздер де құрметті көрермендер, қыз-келіншектер, осындай іспен, үйде тірлікпен айналысатын болсаңыздар, бізге де өздеріңіздің кеңестеріңізді беріп қойыңыздар, біз күтеміз.
Әгер де түсінбей жатқан жерлеріңіз болса, әлине 55-37-76 біздің байланыс нөміріміз. Және де WhatsApp нөмірі. Кеше сұрап жатыр, WhatsApp нөмірі дұрыс жасамайды. Оның барлығы өтірік деген сияқты. Ол ешқандай да өтірік емес. WhatsApp нөмірі жұмыс жасап тұр. Барлық SMS әрине кейде сіздің жазған SMS хатыңыз біздің тақырыпқа сай болмауы мүмкін. Сондықтан әрине біз оны экранға шығармаймыз. Ал егер осы тақырыпқа сай болса, нақты сұрақ болса, біз оны міндетті түрде қойып жүрміз. Яғни экранға қойып қоямыз. Ақмарал, қазіргі осы жасап жатқан дүниелеріңізде қандай бір жаңалықтар бар? Не нәрселер жасап жүрсіз көбінесе? Көйлек? Қазір осы киімдерге декор жасап жатырмын, жаз келе жатыр. Жазда әртүрлі сарафандарымыз, джинсыларымыз в тренде деп айтамыз ғой, жаз қыздар. Сәнде? Жыртық-жыртық джинсылар кет, олардың сыртынан тастарды тігуге болады. Оны қымбатқа сатып алмай үйде отырған қыздар өздері істеп киімдері болады. Қараңыз, енді шетін шілтерім атасы мен, және де кейде болады ғой, көйлегі сәл қысқа болып кетеді. Сонда жаңаға көмекке келетін бізге әрине осындай гипюр, немесе шілтерім атасы өткені. Қараңыз, сәл де болса шашақ-шашақ болып, және де бір ұзын болып көрінеді. Егер тізеңізден жоғары кемейтін болсаңыздар, көйлекті осындай матан алып, жалғап қоюға болады. Неге болмасқа, иә, Ақмарал? Иә, әрине. Айтам ғой, қыздар, көбінесе қыздары қымбатқа сатып ала алмайды. Менің ойымша, қымбатқа сатып алғаннан гөрі, қазіргі кезде осындай қолмен жасалынған тігілген көйлектер, тіпті жоғары кеңседе отыратын лауазымда отырған қыз-келіншектер де барлық костюм пиджактарын тіктіртіп, оған бір тастарды жабыстырып, тіктіртіп жатады. Сондықтан менің ойымша бісімді. Оны жабыстырғаннан кейін міндетті түрде тігіп шығу керек. Өйткені желім бір күнге енді, бір-екі рет кигенге келеді, одан кейін жуып болғаннан кейін ашылып кетеді. Сондықтан оны тігіп аламыз. Ақмарал, енді осыны жасауда бір адамға ойлаймын, шығармашылық жат қой, оның барлығына бір адамға шабыт қажет. Мысалы, шабыт болмаса, ешқандай бір осындай жұмыстар жасаңыз да келмейді. Жақсы бір идеяларға жет, оны қайдан аласыз? Табиғатқа шығып келесіз ба? Не болмаса бір керек, автоматты түрде жасау керек деп тарсылдатып жаңдай барлығын? Иә, қазір енді дүкендерге барсаң бәрі бірдей. Көшеде аралап жүрсең қыздар бәрі бірдей киіп жүреді. Одан кейін осындай нәрсені істесеңіз, тек қана өзіңізде, ешкімге ештеңе етпейді, андағын алысылып, тек қана өзіңізде ғана болады. Ал енді жағдайда бұдақтай мейіне шабыт қайдан аласыз? Шабыт өзімен өзі келеді. Отырған кезде. Сондай ма? Иә, түнде ұйықтардың алдында ойланып жатасың. Бір жақында қойыңыз, оңайырақ болсын. Міне қазір 15 минуттың ішінде осы жұмысты аяқтап көрсетеміз. Ал енді айтып өтетінім, жаңа басында, бағдарламаның басында Күлтай ханымды көрдіңіз ғой. Павлодар облысы Ертіс ауданынан келіп отыр. Осыдан бір апта, екі апта бұрын хабарласқан болатын, Ақмарал. Сол сияқты сіздер де оңтүстік, солтүстік, батыс, шығыс, орталық Қазақстан жан-жақтан біздің бағдарламаға қатысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Астанаға келген кезде кеше алдың күндері осы сыртқа шығып блиц сұрақтар дейді ғой, көрермендерге сыртқа шығып саябақта жүрген жандар, яғни қыз-келіншек, әйел азаматы болсын, ер адамдардан сұрақ қойып жауап алдық. Бағдарламаны қаншалықты көреді екен,
көрсе, қандай ақпараттарымызды пайдаланып, іске жаратып жүр екен. Сол жайында сұрақтар қойылды. Сол кезде бір қызығы, Семейден және Өскеменнен келген бір біздің көрерменімізді көрдік қой, Ақмарал. Мен көрдім, Инстаграмнан көрдім. Көрдіңіз ба? Иә. Семейден, Өскеменнен біздің тұрақты көрерменімізді көріп, біздің бағдарламаға келу армандары бар екен. Және де біраз қолдарынан іс келетін әйелдер, біреу жақсы тамақ дайындайды екен, тағысын тағы басқа дүниелер жасайды екен, біреу шаш күтімі жайында айтып өтті, бет күтімі жайында айтып өтті. Сол жандарды жақында сіздер де көріп қаласыздар. Осы бір-екі апта, мүмкін бір-үш апта өткеннен кейін арнайы бізге келмек ойлары бар. Құдай қаласа, қазір көріп отырған шығар теледидардан. Күтеміз сіздерді. Сол сияқты сіздер де өздеріңіздің жасайтын жұмыстарыңызды әлеуметтік желіге фотосымен, байланыс нөмірімен міндетті түрде жазып жіберіңіз. Біз сізді осы студияда күтеміз. Шақырамыз. Міне. Наған сәйкестіріп, қазір қолға осылай декорлап, браслет істеуге болады. Оны екі жағынан застежка істеп, екі жаққа киіп, мына көйлекпен кисеңіздер әдемі болады. Одан кейін мына жерге тастар жалғауға болады. Тігіп шығамыз оны. Мына жерге болады. Тастарды тігіп шығамыз. Енді қазір қараңыздар, манекен енді қара болып тұрғаннан кейін сәл көрінбей тұрған шығар. Бірақ өзіңіздің денеңіз міне, иә. Аппақ. Нашинттерді өзіңіз байқап тұрсыз. Қараңызшы, қандай әдемі көрінеді. Енді бұны тек қана қара емес, аппақ түспен. Не болмаса қызыл түспен осындай шинттер матасын пайдаланып, осылай жапсырып, жақсылап тұрып, айналдырып жапсырып қоюға болады. Және де шет жағасында байқап отырсыз, етегін қараңыз. Етек жақтарын. Бірақ көрсетек, арт жағын. Міне. Тек қана бар болғаны аз уақыттың ішінде желіммен, яғни клеммен жапсырып шықтық. Егер де уақыттарыңыз болса, әрине, сіз істігетін машинамен тігуге болады. Оп-оңай емес пе, иә? Сіздер қалай ойлайсыздар? Осындай бір, егер де үйде көйлек болса, енді оны лақтырып тастаймыз ба, әлде оны кәдемізге жаратамыз ба? Менің ойымша осы бағдарламаны көргеннен кейін, Ақмаралдың жұмысынан көргеннен кейін, бірнеше қыз-келіншектерге сіз идея тастадыңыз. Иә, әртүрлі киімнен жасауға болады, әртүрлі құрткаларға да, құрткаларға да, бас киімдерге де, тек қана сән беру керек. Өзіңіз тігіп алсаңыздар болады, еш қиындығы жоқ. Тастарымыз қазір бәр жерде сатылады, астанада магазиндер көп, дүкендері. Енді сол жерден алып, тігіп, өздеріңіздің киімдеріңізді безендіріп алыңыздар. Көп рахмет, Ақмарал. Сізге алғысымыз шексіз. Әрқашанда осылай әдемі болып, гүлдей жайнап, көктем болып жүре беріңіз. Әрине, сұлулық әлемді құтқарады деген сөз бар. Сіз сұлу болып жүрсеңіз, барлық әлем, қыз-келіншектер, сұлу болып өз-өзін күтіп, қолдан келгенше, осындай нәрселерді жасап жүрсе, әрине, біздің елімізде, жерімізде көркейіп, құлпыра береді. Көп рахмет сізге. Рахмет, Нұрбегүл. Аман болыңыз. Сәлден соң балаларға арналған ойыншық жасаймыз. Арна қосулы болсын. Бізбен бірге болыңыздар. Я, құрметті көрермендер, бұл еліміздегі ең пайдалы бағдарлама бірге таңдаймыз. Біз сіздермен күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Жан жағындағыны енді ғана көріп біліп жатқан баланың психикасына, ойлау қабілетіне ең алдымен әсер ететіні қолындағы ойыншығы. Бүгінгі нарықта ойыншықтың түрі өте көп. Кез келген табаласыз түрі, түсі, көлемі, бағасы әрқалай, робот, трансформер, дэнди ойыншығына қарағанда баланы қызықтыратын өзге де ойыншықтар бар. Олар анасымен бірге қолдан жасалғаны. Ендеше қарсалайық. Бүгінгі біздің қонағымыз Құралай Бадығұлова мен баласы Санжар келіп отыр екен.
Келіңіздер, Құралай ханым, келіңіз. Сырмат сұба. Қайырлы күн, қош келдіңіз. Көңілгеніңіз қалай? Жақсы. Және де ұлыңыз Санжар. Санжар, сәлем. Аманда сағы жан. Қал қалай? Жақсы. Сен неше десін? Төрте. Төртесін ба? Да. Саған қандай ойыншықтар ұнайды? Ұялма жан, қатырақ сұрақ. Қандай ойыншықтар ұнайды саған? Машина ұнай ма? Саған мынандай киндердің ойыншықтары ұнай ма? Саған ДНД ұнай ма? Не ұнайды саған? Танктар ұнай ма саған? Танк, мынандай танктар. Неше танк бар сенде? Екі болды. Екі. Екі танк, иә? Мама саған ойыншық жасап бере ме? Иә. Қандай ойыншықтар жасап береді? Ұялмай жаным сөйле. Қандай ойыншықтар жасайды? Заман. Біз қазір Санжар екеміз сіздерге мынандай киндерді сатып алғаннан кейін жұмыртқаларын лақтырмай, оларды конструктор ретінде пайдаланамыз. Сізге де қазір кішкентай балалар қалай өздері істей алады. Жаным, давай мына жерден бастайық. Осы неден. Былай. Оларды істеу үшін бізге резинка керек и киндердің жұмыртқаларын. Біз оның алдын ала тесіп қойдық. Енді қазір Санжарик өзі сіздерге жылан жасап көрсетеді. Бірге ойнаймыз ба, Санжар? Міне қараңыздар, киндердің мынау ойнайтын, ойыншық шығатын ойыншықтар бар ғой. Киндердің қорабы. Соны жақсылап тескен екен мына жақтан. Иә, екі жақтан да. Иә, екі жақтан тесілген. Қазір қандай ойыншық жасайды екен, өздеріңіз де байқайсыздар. Санжар. Бала қолын неппеу үшін оған невидимка осындайды қойып, оған жеңіл болады өткізуге. Енді Санжар көзі сіздерге жылан жасап көрсетеді. Мыналарды жинайық. Мама қазір келді. Мен сізге басқа ойыншықтарды қалай көрсетуге. Осыны Санжар жасай берсін, иә? Иә, Санжар өзі жасай алады. Тамаша. Ендеше Санжарға тапсырма берілді. Енді Санжардың жасайтын жұмысын кейін көреміз. Иә. Мындай ойыншықты істеуге болады. Ол жай кәдімгі шұлыққа синтепонды салып, сосын үстіне не екінші носки кигізуге болады, не осындай шапочка тігуге. Түймелерден енді көз, мұрын істесек болады. Уау, сіз мына носкиден жасадыңыз ба? Иә, шұлықтан, кәдімгі шұлық. Уау, қандай әдемі. Қараңызшы, носкиден жасалынған. Міне енді қараңыз, шұлықтан. Міне, шұлықтың басы. Мынау шұлықтың енді аяқ жағы кетін, иә? Соның ішіне не салдыңыз? Синтепон салдық. Санжар кеше өзі синтепон салып қойды. Синтепон салған. Енді көзін ілгек, түйме. Ортасында моншақ, өзіңіз байқап отырсыз. Сосын қақ ортасынан жаңағы мынандай бір әдемі жіппен байлай салған екен. Yeah. Енді оны қазір былай орап, аха. Орап. Екінші носкиді шапочка ретінде кигізуге болады. Немесе осындай қуыршақтың нелері, киімдері болса кигізуге болады. Біз мысалға кеше осындайды тігіп қойдық. Тамаша. Қандай әдемі. Иә. Yeah. Құралай ханым, бұндай ой қайдан келді? Енді балалар кішкентай болғандықтан жай магазинде сатылған ойыншықтар онша қызықпайды балаға. А бала өзі қолымен істеген ойыншығы оған жылы болады. Ол уже өзі мақтанып, бәріне көрсетіп, өзінің ойыншығымен өзі ойнайды күшті. Құралай ханым, енді Санжар ойнай ма мындай ойыншықпен? Иә, әрине ойнайды. Ұнай ма? Ұнайды. Иә? Иә. Тез жалығып кетпей ма? Жалықса, оның әртүрлі істеуге болады. Мысалға, мына уже жалығып кетсе, басқа носки алып, басқа мысалы, гномиктары әртүрлі нелерді істеуге болады. Кішкене фантазия қосып, және жіп пен ине алсаңыз қолыңызға, динозаврды неше түрлерді істеуге болады. Осылай шұлыққа синтепонды мақтаны салып. Міне бізде Санжар, өздеріңіз байқап отырсыздар, анасы тапсырма беріп кетті. Қазір жылан ойыншығын жасап жатқан жайы бар. Қарапайым ойыншықтарымен келетін, шоколадымен бірге келетін киндердің қорабы, оның екі жағын жақсылап тұрып тесіп қойған екен де, соны жаңағы резинке жіпті өткізіп жатыр. Қалай болып шығатын, міне көрдіңіздер. Қазір өздеріңізде байқайсыздар. Санжар, ұнап жатыр ма саған? Ұнай ма саған? Ой, тамаша жаным сол. Тұп-тұмпақ болып отыр. Енді келесі қоса, бала егер үлкенірек болса, мынандай аққуларды немесе басқа ойыншықтарды істеуге болады. Оларды біз фольгадан істейміз. Фольганы алып, егер көлемді болса ойыншық көбірек алуға, мынандай аққуға осындай жетеді.
ақудың ішіне кез келген затты салуға болады. Қағазды алсаңыз да мұжып-мұжып ортасына салып, денесіне көлемді бірек болсын. Бұлай бүктеп майыстырамыз біздің ыңғайымызға қарап. Фольга қағазын алдық та ортасына қағаз салып, немесе пакетті болады. Кез келген көлемдірек болса, және жеңілірек. Үлкен балаларға осылай. Құралай ханым, мен де екінші аққу жасайыншы. Жасай беріңіз. Бір аққу болып қалмасын. Аққу ешқашанда жалғыз жүрмейді ғой. Иә. Сондықтан қос аққуды бірге жасайық. Майыстырып. Фольга өте жұмсақ, қолға икемді болады. Оны жеңіл майыстыруға. Менің қағазым кішкентай болып кеткен сияқты. Іштең етпейді, иә? Иә, іштеп. Фольганы көбірек алсаңыз. Сонда жетеді. Ну, жете ме? Жететін шығар, иә. Міне. Фольганы алып алдық. Молынан. Қазір балаларыңызға ойыншық жасап береміз. Ойыншық болғанда да аққу. Міне, оны ораймыз, иә? Орай беріңіз, да. Бер жағын орай беріңіз, а екінші жағын мойынға істеу үшін. Міне, мына шеткі жағын кішкентай қылып аламыз. Денесін пішінін келтіріңіз енді. А мына жақтан мойнын мен басын тесеңіз. Қазір қалай болсады екен. Иә. Былай ұзақтырақ майыстырыңыз. Басын келтіріңіз. Осылай. Осындай ойыншықтарды фольгадан істелінген. Оларды немесе мынандай түрлі түсті ленталармен, түрлі түсті изоленталармен қаптап, сыртына мысалға мен қол нелерді жабыстырдым, қанаттарын. Беттерін краскамен боядым. Немесе? Аққу. Аққу бір арық. Бір мойнын сондай бір арық аққу болып кетпей, өзі түсіне қалды. Немесе? Қызық болып шықты. Пластилиннен алып, үзіп-үзіп үстінен жабыстыруға болады. Оны уже әркімнің талғамына байланысты. Я дұрыс осылай сіңеді. Я мына жамап қояйық мына ақ қағаздары көрініп тұрмас үшін. Иә, қазір жарнамаға кезек берейік. Жарнамадан соң біз осы тақырыптар қарай жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Иә, ардақты ағайын, бұл «Бірге таңдаймыз» бағдарламасы. Біз сіздермен дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 1 мен 2-нің аралығында күнделікті тікелей эфирдеміз. Бағдарламамызды әрі қарай жалғастырайық. Өздеріңіз байқап отырғандай, бүгін бізде Құралай және де ұлы Санжар анасы мен баласы бірігіп жасайтын ойыншықтардың түрлерін көрсетіп жатқан жайымыз бар. Бағана Санжарға тапсырма берген анасы, міне қазір Санжар өзі рахаттанып отырып, осы бір жылан ойыншығын жақсылап тұрып, резеңкеге тізіп жатыр. Оның жасау тәсілі қиын емес екен, өздеріңіз байқап отырсыздар. Міне, екі ойыншықты екі жағынан тесіп қойып. Ай, Санжар, бәрі дұрыс па? Көмек керек емес па? Көмек қажет па саған? А, өзің жасайсың, е? Жарайды, жақсы, өз жасай берсін. Енді біз анасы екеуміз, осы Құралай ханым екеуміз бүгін шұлықтан жасалынатын ойыншықты көрсеттік. Жасалу тәсілі де оп оңай. Бір шолып өтетін болсам, мынау нәски, яғни шұлықты алдық. Иә? Мынау басқа жағы, басы. Оған біз жүнді салдық та жаңағыдай. Екі көзін, иә, мата салып, не болмаса, екі көзін ілгекпен, моншақпен мынаның басқа жағын бас киім қылып кигізіп қоюға болады. Не болмаса осындай. Немесе баланың, кішкентай баланың. Қазір жаны көмектесін. Болдың ба? Осын жасап қойдық. Енді келесі екінші біздің жұмысымыз. Мынаны кигіземіз. Көреміз ба? Енді басын қазір кигіземіз, да? Бірінші мынаны кигіз. Байқа, ақырын, асықпа. Болдың ба, Санжар? Бітіруге жақын. Аяқтап қойдың ба? Бірге жасаймыз ба? Көтер. Ал, бірге жасайық. Төте көмектесін. Ой, тамаша, жарайсың сен. Санжар, қандай ақылды балапан? Бетін істейік. Ақылы көп. Өзі
анасының көрсеткені бойынша ойыншығын тәп-тәтті болып жасап жатыр. Санжар бізде тақпақ айта ала ма екен? Давай, Жан, тоқта. Керсінше кигіздің ғой. Дұрыстай. Яғни өздеріңіз байқап отырсыздар. Баланың өзінің жасаған ойыншығы және де осындай дүниелер әрине баланың моторикасын және ойлау қабілетін өзінің бір баланың фантазиясын дамытуға жақсы көмектеседі. Енді осындай ойыншықтарды неге бірге жасап көрмеске? Егер сұрақтарыңыз болса, 55-37-76 біздің байланыс нөмірімізге хабарласып, сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Әлде сіз балаларыңызбен қандай ойыншық жасайсыздар? Үйде мүмкін біз сияқты жаңағы Құралай ханым сияқты фольга қағазынан аққу жасаған кездеріңіз бар шығар. Керек емес. Енді біз мына ойыншықты бітіру үшін резинканы созып, мында байлаймыз оны. Санжар, ұнай ма саған? Ұнап тұр ма? Ойнайсың ба сен? Ол өз істеген ойыншықтарды. Сен балабақшаға барасың ба, Санжар? Сен досың кім? Жан Султан. Ау? Жан Султан. Жан Султан. Жан Султан. Жан Султан нешеде? Жан Султан ол да төртте. Ол да төртте. Екеуің күшті досыңдар ма? Иә. Сен тақпақ айта аласың ба? Иә. Аппайлар тақпақ үйрете ме? Иә. Қандай? На болсын мерке, бірге болсын берке. Ой, тамаша. Болды ма? Иә. Ән айта аласың ба? Қандай ән айтамыз? Қандай? Алтын күн аспаны. Иә, сол. Ой, тамаша, біледі екен. Айтамыз, кеттік. Алтын күн аспаны. Алтын дән? Даласы. Думанды. Думанды бастаған, еліміз бастаған. Ой, тамаша. Жақсы. Жыланымыз бітті. Сонда жылан шықты. Осындай конструктордан тек қана жыландарды, басқа да жануарларды істеуге болады. Егер мысалға бұлай бөліп, екі аяқ, одан кейін тағы да екі аяқ қосып, киндерларды көбірек жинап, аттарды істеуге болады, әртүрлі жануарларды. Бірақ балымыз енді кішірек болғасын, жай қарапайым тұрын істеген біз. Санжар, қалай ойнайсың мынау жыланмен? Көрсетші, қалай ойнайсың? Қалай ойнайсың? Қалай ойнайды? Тағы да қалай ойнайсың? Сосын не істейміз? Ол қалай жүреді? Ол қалай жүреді? Қалай жылжиды? Ой, тамаша, қалай жылжиды? Артқа қалай жүреді? Ой, тамаша. Енді қалай домаланады ол жылан? Қалай домалақ болып қалады? Ой, тамаша, ақылы көп Санжардың. Саған ұнай ма мамаң жасап берген? Санжардың өзі жасап алды, мамасы көрсеткен ойыншық, қарапайым ғана. Және де ол созылады екен, иә? Иә, созылады. Санжар, иә, созылады, қараш? Иә. Сосын көтерем, Жан, отырағыз. Және де осындай жұмыртқалардан тек қана конструктор ретінде емес, жануарларды да істеуге болады. Мысалға, әкел, Жан, давай. Көзін ақ істейміз ба? Көзін аламыз, ақ істеп береміз, да? Жабыстырым. Тамамынды болады, жабыстыр көзім. Өзіңіз фантазияңызға байланысты, сөйге болады. Көздері, да? Тағы да екінші көзім. Мә, қандай күшті, Санжар? Бұл не жасап жатырсың? Не болады? Не істейік? Рекс. Рекс? Динозаврды біз істей алмайтын шығарым, Жан. Бір кино істеп көрейік екенді. Ауызымыз қызыл болады. Не жасап жатырсыздар қазір, анасы екеуі? Динозавр жасығысы келіп жатыр. Енді жасап көрейік. Онда динозавр істеу үшін жаңын пластик. Ауызын, көзін бер жаққа қояйық. Санжар, неше кетен санай аласың? Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, он. Онға дейін санай алады, иә? Тамаша. Санжар, енді балабақшада қазіргі кезде әрине оқытушылары, мұғалімдері, тәрбиешілері
тілді де жазуды да үйретіп жатқан шығар деп ойлаймын. Иә. Yeah. Сурет салу, пластилинмен ойнау және де сабақтан тыс анасымен бірге осындай ойындарды жасай алады, иә? Жасауға болады. Осы ретте ақпарат айта кетейін. Қолдарымен аяғын істеп қой. Ой, қандай күшті. Иә, текше, матрешка, пирамида, конструкторлар, әліппелер, үстел ойындары, кеспе сөреттер мен бояулар, мозаика, қол еңбек, жинағы, жіптер, мата қиындылар, желім және аппликация қағаздары баланың ой еңбегін дамытады, шығармашылық қиялын шыңдайды. Күнделікті уақытыңызды бөліп, балаңызбен бірге өткізген уақыт оның дамуына аса пайдалы. Сондықтан әрине, ардақты ата-аналар, балаларыңызбен уақыт әрине түсінем, жұмыс, ақша табу да оңай емес. Таңертеңнен кешке дейін әке-шешелері жаңағыдай ата-аналары жүгіріп балаға да кейде көңіл бөлмей қалады. Сонда бірнеше өзімнің үлгі тұтатын ата-аналар жақсы білем. Қаншалықты жұмыстан шаршап келсе де, Құралай ханым, жұмыстан шаршап келсе де, тамақтанып алғаннан кейін бір сағат ұлымен бірге бокс ойнауға, өзі жаңағыдай груша болып тұрады, жаңағыдай балас, ұл бала болса, спортпен шұғылдануға, қыз баласы болса, осындай дүниелерді бірге жасауға, анасы мен әкесі бір сағаттай болса да кешке қарай көңіл бөледі, уақыт бөледі, бірге жұмыс жасайды, бірге сөйлеседі, әңгімелеседі, ойнайды, ат болады, тағысын тағы басқа. Сондай үлгі алатын өзімнің жақсы көретін ата-аналар білем, әрине ол да бізге үлгі өнеге болсын деп айтып отырған жайым бар. Енді, ой, бұл не нәрсе? Санжар. Кішкентай динозаврды істеп қойдық. Динозавр. Міне, қараңыздар. Құралай ханым, Санжар екеуі динозавр жасады. Тамаша. Динозавр не істейді, Санжар? Келе ғой жаным, отыра ғой. Танкты жоғалтып алды. Танкты. Келе ғой, келе ғой. Таңдың жоғалып кетті ма? Енді сенде күшті ойыншықтар бар, динозавр бар, жылан бар, және танкі бар. Бұны не істеуге болады қазір? Санжар, қалай ойнатамыз? Динозавр келе жатыр. Түгідік, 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 түгідік. Ку-ку. Танкіні қолады. Әрине, баламен ойнап уақыт өткізгенге не жетсін. Иә, қыздар үшін қоршақтар мен ұл балалардың сүйікті ойыншығы ол көліктер. Әркез бірінші орында, алайда кейбір ата-аналар қызына тек қуыршақ, ұлына тек көлік алып беру керек деп ойлайды. Бірақ бұл үлкен қателік. Бірыңғай ойыншықтан бала тез жалығады. Сондықтан қазақша сөйлейтін, ән ертегі айтатын қуыршақтардың көп шығып жатқанын ескеріп, балаңызға көңіл бөліңіз. Мұндай ойыншықтан ойнаған еркеңіздің тілі тез шығып, ән айтып, би билеп, және де жастайынан, кішкентайынан қазақ тілін жақсы меңгеретін болады. Қазіргі кезде ондай ойыншықтардың түр-түрі көп, қазақ тілін айтады, сосын қажет болса ағылшын тілге, басқа тілдерге аударма жасап отырады. Ондай ойыншықтар аласыздар ма? Әрине аламыз, және біздіңге өзімізде ағылшын тілге үйретеміз, орысша да үйретеміз ақырында. Бала ертең мектепке де тез жеңіл болады оқуға. Сонтан енді тұрсамыз бәрін істеуге. Көп рахмет сізге, Құралай ханым. Балапаныңыз аман болсын. Рахмет. Дені сау болсын, үлкен азамат болып өссін. Көп рахмет сізге. Құрметті көрермен, бұл пайдалы кеңестерді kasterka.kz сайтынан қайталап тамашалай аласыздар. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Болашаққа бағдарымыз айқын болсын. Біз сіздерді жақсы көреміз.